Ассалаумағалейкум, достар! Бүгінгі видеода мен Баба 09. Кеше ғана обновление болды. И мен енді толық болсаған соң ютубқа көрсетіп қайын дегенім. Ендеше видеоға кеттік. Годзилла мен Кинг Конгты қосты. Кеттік. Бір игрок минус менен. Анау құрсын. Звукты нөл қылайын. Оппа, осындайды пайдаланып. Е, мынау 5 сағат жүреді ғой. Хотя бы айтайын, мынандай машина қосады деп ойламаппын. Мынау досым емес, бірақ танымаймын. Осындай тимейт түсті ма біреуге? Өліп қоя жаздадым ғой. Мен акамен атыса алмаймын. Екінші бай жатып қалды. Е, чё там? Ана жарып кетіп едім ғой. А. Қой құрсын, құтқарайын. Біреуінің басы ғой, аяу керек қой. Мә, достар, досымнан айырылып қалдым. Е, мен де ауырамын. Біреу бар. А, ойбай, Кинг Конг. Ойбай, ойбай, біреу атылды ма? Е, өлтірдім. Бата ма Кинг Конг па өзі? А. Ема, вертолетті лақтыратындай мықты емес шығарсың, брат. Е, брат, сенің қасында мен өлем ғой. Осыны адам ау. Қаштым, ема. Видеода бірінші попытка. Қатпа. О, топ 1. 9 адам өлтірген. Красавчик вообще. Ұттық, достар. Бәрін лақтырып ішуге болады. Былай тойлаймыз ғой. О, машина тауып алды. Бірақ ұтқан соң неге керек? Өзі әшер етіп жатыр ма? Давай, короче, достар, бүгінгі видео осылай аяқталды. Пока, чао. Пока, чао. Мен артық килл жасадым. Достар, бүгінгі видео осымен бітті. Кімге ұнады? Кинг Конг картасында тоба дейін алып кеттім. Годир бірдеме картасында тоже алып кетсем, вообще шек болушы еді. Жалпы, пока, чао, достар. Бүгінгі видео осымен бітті. Көптен бері видео шықпады. Давайте.